Армысыз құрметті көрермен, отырар телеарнасының тікелей эфирінде халық пен билік бағдарламасы дүйсенбі күнгі жұмысын бастайды. Өздеріңізбен бірге әріптесім Шүдден Сайтов және мен Жанерке Хумар. Традиционно вечерний эфир телеканала «Утрар» продолжает программа «Народы и власти». Уважаемые телезрители, как всегда, с вами вместе моя коллега Жанерке Хумар и я, Шүдден Сайтов. Здравствуйте. Я құрметті көрермен, бүгінгі студия қонағымен таныс болыңыздар. Бізде бүгін қонақта Шымкент қаласы әкімдігінің халықты жұмыспен қамту орталығының директоры Шағдат Әсетұлы келіп отыр. Қош келдіңіз. Уважаемые телезрители, если у вас есть вопросы касательно трудоустройства в Шымкенте, если вы хотите узнать о новых нововведениях, новых услугах, о проектах, звоните к нам в студию 21-44-50. У нас сегодня в гостях руководитель Центра занятости по третьему мегаполису Асет Шахдат Асетулы. Мы вас приветствуем, добро пожаловать к нам в студию. Уважаемые телезрители, номера телефона вы видите на экране своих телевизоров. Звоните, пишите, мы обязательно постараемся ответить на все вопросы. Да, Женерке? Я, құрметті көрермен, 21-44-50, тікелей байланыс телефон номеріне хабарласыңыздар, сұрақ қойыңыздар. Инстаграмда тікелей шығарымда отырмыз, ол жаққа да сұрақтарыңыз жазып қалдыраласыздар. Экранда көрсетілген WhatsApp номеріне хабарлама жазыңыз, қоңырау шалыңыз. Біз сіздерді тыңдауға дайын екенімізді айта кетейін. Біздің бүгінгі бағдарламамыз елге қызмет айдары төңірегінде болады, сондықтан да жұмыспен қамту орталығының директоры осы бағытта сұрақтарыңыз болса, мархабат дейміз, қойыңыздар, бағдарламаға белсенділік танытып атсалысып отырыңыздар. Да, и как отметила Жанерке, у нас сегодня программа выходит в рамках рубрики «Елге қызмет». Если у вас есть вопросы, звоните к нам в студию. Иә, тағы да қош келдіңіз дейміз, сұхбатымызды бастайық. Алдымен осы орталықтың халыққа көрсететін мемлекеттік қандай қызметтері бар, осыны түсіндіруден бастасаңыз. Рахмет. Қайырлы кеш, құрметті көрермендер. Жалпы Шымкент қаласы әкімдігінің халықты жұмыспен қамту орталығы ол 5 бағыттағы мемлекет қызметті көрсетеді. Ол жаңа жұмыс іздеуші болып келген азаматтарды тіркеу, жұмыссыздық статусын беру, және мемлекеттік атаулы әлеуметтік көмек тағайындау, сосын жұмысқа жаңа тұрақты және уақытша жұмысқа жолдама беру, және 5-ші жұмысынан айырылған жағдайдағы әлеуметтік төлемге құжаттарды қабылдау. Осындай бағыттарда жұмыс жасайды. Енді басты бағытының бір бұл жұмыс іздеп келген адамдарды тіркеу және де жұмыспен қамту деп отырсыз ғой. Жыл басынан бері қанша адам жұмыспен қамтылды, қаншауы тұрақты, қаншауы уақытша жұмыспен осындай деп. Жыл басынан бері жалпы былай айтқанда Шымкент қаласы әкімдігінің халықты жұмыспен қамту орталығы ол ұлттық кәсіпкерлікті дамыту жөнінде ұлттық жоба 2021-2025 жылдарға арналған ұлттық жоба аясында жұмыс жасайды. Биылғы жылы 33.500 адамды жұмыспен қамту жоспарланған болатын. Қазір таңда біз оны 100%-дан астам орындап қойдық. 33.600 адамға дейін орындап аяқтадық биылғы жылды. Аяқтағанда осы биылғы бір айға уақыт сол жұмыс атқардық. Оның ішінде 11.748 азаматты тұрақты жұмысқа орналастырды, қалғандарымен уақытша жұмыстар қалғанда. Жаңа жалпы жұмыспен қамту орталығының бағыттары бар бөлек жұмыс жасайтын. Ол жаңағы қысқа мерзімді кәсіптік оқытуға жолдау, және уақытша және тұрақты жұмысқа жолдау бар. Сосын жастар практикасын жолдау және қоғамдық жұмысқа жолдау, алғаш жұмыс орнын, күміс жас деген жобалар бар. Осының бәрі уақытша жұмыс болып табылады. Және кәсіптік бағдарлама бойынша бастау бизнес жобасында мемлекеттік гранттар беру. Осындай кәсіпкерлікті дамыту бойынша осындай жұмыстар атқарады. Жаңа айтып өткен біз 33.500 арасында жаңа оның ішінде уақытша жұмыстар, оның ішінде қоғамдық жұмыстар, жастар практикасына барған, алғашқы жұмыс орны деген жобасы келді осы бағдарламамен. Күміс жас жобасы бар және қоғамдық жұмыс. Осылар бойынша біз жұмыс атқарып келе жатырмыз қазіргі таңда. Әр бағыт бойынша 33.000 адам, осының әр бағыты бойынша жұмыспен қамтылған адамдар ғой. Иә, жұмыспен қамтылғандар. Осы бағдарламалар бойынша деген ғой. Иә. Өзіңіз атап өткен. Иә. Түсінікті, рахмет. Уважаемые телезрители, если вы хотите устроиться на работу и не знаете, как это сделать, то сегодня во время нашего эфира все возможности будут предоставлены и разъяснены вам. Шахдат Мирза, скажите, пожалуйста, на сегодняшний день, вот если обратиться в центр занятости, какие услуги, какие госуслуги у вас есть и как их можно получить? Порядок, да? Вот как, куда обратиться, зачем, кто поможет? А, да. Когда на все госуслуги может человек может обратиться в центр занятости. Наш центр занятости делится на 4 района, чтобы для удобства горожан нашим.
Это Абайск, Альфа-Рибийск, Емельчинский, Каратовский район. И человек может прийти, сперва человек получает услугу, которую я первый когда озвучил до этого, как регистрация лица ищущего работы. Мы человека регистрируем, два дня даем человеку срок, и мы подходящую работу мы подыскиваем этому человеку. Обзваниваем. Если человек приходит, мы все, которые у нас в наличии вакансий по имбик.кз, вакансии, указываем и этот. Если человек не захочет, который то, что мы предлагаем ему работу, мы уже после вот, пару дней, вот, и мы уже статус безработного даем этому человеку. Uh-huh. А вот, человек, как, вот uh-huh. касательно госуслуг, какие госуслуги? Именно госуслуга это, да, это трудоустройство. Первое, это как регистрация лица ищущего работы. Второе, статус безработного. Третье, направление на постоянно рабочие места и на временно рабочие места. Четвертое, вот это, регистрация по потере работы. Если у нас называется как композитная услуга. Вот человек потерял работу, уволился, может обратиться в центр занятости и подать документы, и около 6 месяцев человек будет получать вот льготные вот эти суммы. Да. А скажите, пожалуйста, какие вообще самые распространенные профессии, самые востребованные профессии среди безработных именно? Самые распространенные это у нас гуманитарные, те, которые вот это экономисты, юристы, и есть технические распространенные у нас. Профессии. Это технические, вот, инженера, главное, вот такие люди. Получается. К примеру, я как предприниматель, если вдруг я могу обратиться в Акимат, и чтобы вы нашли мне сотрудников. Такое тоже возможно? Да, можно. А крупные компании обращаются к вам? Обращаются, да. Ищут. А вы трудоустраиваете таких? Трудоустраиваем. Компании к нам обращаются письменно, бывает и устно. Человеку, компания нужен, допустим, юрист, либо экономист, либо бухгалтер, к нам обращается. И мы из числа безработных, которые у нас состоят, и мы находим тех вот этих бухгалтеров, и мы обзваниваем и предлагаем вот эту вакансию человеку. Такая компания, пойдете, зарплата вот такая-то, все этот режим работы, все полностью озвучиваем. Если человек соглашается, мы туда отправляем на собеседование. А сколько человек устроили уже на работу вот с начала года? С начала года я до этого озвучил, на постоянно рабочие места с начала года мы 11 740 человек трудоустроили. Это много или мало? Ну, это достаточно нормально, да. Да? А вот по сравнению с другими городами, мегаполисами, допустим, мы работающие? Да, можно сказать так, что мы работающие, мы никак из других областей мы не отстаем, как мы работающие мегаполис считаемся. Ну, хотелось бы еще узнать, наверное, надеюсь, что мы не, ну как, не ленивые, да, наши нет, да, не ленивые, все активные наши жители, обзваниваем, приходят сразу, постоянно у нас тесный контакт с населением у нас, с центром занятости. А такие профессии, например, как дворник, как, я не знаю, там, такси, водитель такси, там потом еще какие-нибудь такие временные работы есть? Да, есть, достаточно. И вот это уборщики, вот это, и там слесаря, вот это водители, всякие там у нас много вакансий, достаточно очень. Зарплаты какие? Зарплата от, как минимальная заработная плата, от 60 тысяч до 150 иногда уходит, вот так. Ну, может быть и больше. Может быть и больше. Спасибо. Зависит от работодателя. Я біздің көрермендерім сұрап жатыр, алғашқы жұмыс орны деген бағдарлама бойынша кімдер қатыса алатынын, қалай орналаса алатынын осыны айтыңызшы. Те орынды сұрақ. Алғашқы жаңа мен айтқам, жалпы мен айтқам осы уақытқа дейін, былтырғы жылға дейін барлық жұмыспен қамту орталықтары бағдарлама болған. Нәтижелі жұмыспен қамту және жаппай кәсіпкерлік дамытудың 2017 мен 2021 жылы аралығында бағдарламамен жұмыс атқарып келгенбіз. Биылғы жылы ұлттық жоба, кәсіпкерлік дамыту бойынша ұлттық жоба 21 мен 25-ке уже жол тарттық. Сонда сол осы жобада, биылғы жобада бізде алғашқы жұмыс орны деген жоба кірді. Бұл жерде алғашқы жұмыс орны деген жобамыз дегеніміз не? Бұл жерде нет санатындағы жастар дейді. Нет деген оқу оқымай қалған жастарымыз бар арасында. Оқуын бітіріп қойып, біраз жылдар бойы жұмыс істемей қалған, мектептен кейін мүлдем оқымай қалған. Осы былай айтады ғой,
өз қоғамда ортасын таппай жүрген жас біздің 29-ға жеткен нет санатындағы жастарымыз бар. Сол азаматтарды біз жаңа алғашқы жұмыс орын деген жобасына орналастырамыз жұмысқа. Ол 12 айға созылады, оның қаржысын мемлекет субсидия жасайды. Ол 30 МРФ-ға дейін, яғни 91 мың теңгемен біз ол азаматтардың, жастардың жалақысын беріп отырамыз. 12 айдан кейін, егер ол адам жұмысқа қабылданса, қабылданып кетті, қабылданбаса? Қабылданбаса, біз ол азаматқа басқаша да тұрақты жұмыстарды ұсынып, ол азаматтар мен қарай жұмыспен қамтитын жұмыстарды атқарамыз. Ал осы алғашқы жастар бағдарламасымен қанша адам жұмыспен қамтыдыңыздар? Бұл 29 жасқа дейінгі деп отырсыз ғой, иә? Иә, 29 жасқа дейінгі, иә. 227 адам алғаш жұмыс орнына биылғы жоспар болатын болса, соны біз 296-ын биылғы осы таңға дейін, осы күнге дейін біз оны жұмысқа орналастырдық. Алғаш жұмыс орнына. Жоспар қанша дедіңіз? 227. 296 орналастырдық. 100% асырып, межеден асырып орындадық. Вопросы идут к нам на WhatsApp. Сәлеметсіздер ме, мен жалғыз басты анамын, мүгедек бала қарап отырмын, жұмыс істемеймін, себебі балам өте агрессивный дейді. Күн көру қамы 36 мың деп айтады, неге менің баламның пенсиясы 57 мыңды екіге бөлсе де күн көру қамына жетпейді дейді. Бірақ ол 57 мыңды екіге бөліп күн көру қамынан асып кетеді деп ешқандай көмек бермейді. Қосымша ештеңе алмаймын, пенсия ештеңеге жетпейді дейді. Мен түсінбедім бұл сұрақ, сіз түсіндіңіз бе? Давайте вот осы сұраққа жауап береміз. Кейінірек бізде хабарласқан адам. Қоңырауға. Сәлеметсіз, здравствуйте. Алло. Сәлеметсіз бе, тыңдап отырмыз сізді. Мына кісіден сұрауға бола ма? Менің жасым 59-ға толады. Или то, да, жұмыс, күміс жас жобасы бойынша жұмысқа? Жоқ, аяғым ауырады, ішімде жұмысқа алмын. Сол, жаңа, күміс жас бақылар болмасын, мен түсіндіңіз ғой? Түсіндім. Жақсы, рахмет, түсіндік сізді, хабарласқаныңызға рахмет. Мен бұл кісіні түсіндім. Бізде, яғни жаңа айтып кеткен жаңа бағдарламада бізде күміс жас жобасы деген бағдарлама берді. Ол күміс жас жобасы дегеніміз жаңағы ол кісі айтып отыр ғой. Жасым зейнет жасына жақында да мен жұмысқа орналасамаймын деп. Осындай үлкен ақжол апаларымыз бен ағаларымыз өте қазір көп жұмысқа орналасып жүрген, сондықтан министрлікке айналып кеткен шығармыз. Иә, сондықтан жоғарыда еңбек министрлігі мен осындай үкіметпен осы жобаны іске қосып осыны ақпарат. Бұл жоба негізі бұл кісі әйел азамат болсын ба, әйел азаматының жасы қазіргі таңда бізде 58 жас зейнет жас деп белгілеген ғой. Бізде бұл жобаның бір талабы зейнет жасына 2 жыл қалған азаматтарды. Яғни біз әйел емес қой қазір. Жоқ, қазір енді 60 деп көрсетіп жатыр. 61. 61. Негізі бұл кісімен қазір телефонын қалдырса хабарласып көруге болады. Егер де бағдарлама осы 59 жасты келтірсе, біз бұл кісіні жұмысқа орналастыруға мүмкіншілік бар. Жаңа айтайын дегенім, күміс жас жобасына, зейнет жасына 2 жыл қалған азаматтарды біз күміс жас жобасына жұмысқа орналастырамыз. Қазіргі таңда бізде зейнет жасына толған адамдарды орналастыра алмайсыз. Зейнет жасқа толғанды уже орналастырмаймыз. Ал енді біз көптеген ұсыныстар берді, көптеген республиканың жұмыспен қамту орталығы ұсыныстар берді. Келесі жылдан бастап осы жоба күшінде қалады, бірақ 50 жастан зейнет жасына дейін деп өзгерістер енгізіп жатыр. Яғни 50 жастан 51-52 болатын болса да, ары қарап біз жұмысқа орналастырып, осы күміс жас жобасымен жұмысқа орналастырамыз. Бұл қашаннан басталады дедіңіз, күміс жас? Күміс жас биылдан бастап бұл күміс жас жобасы жүріп келе жатыр. Жүріп келе жатыр. Бұл кісі сізге хабарласу керек қой, енді? Бұл кісі бізге хабарласса, біз қазір телефон берсек, алсақ. Біз нөмерін береміз сіздерге, иә? Сізге жібердім WhatsApp-қа. Жұлдызға да жіберіп салсақ. Уважаемые телезрители, если у вас есть вопросы, звоните к нам в студию. Вот очередной вопрос. Здравствуйте. А могут устроить в Акимат, есть ли там вакансии, спрашивают? А, вопрос. И могут ли устроить в Акимат? Да, но кем еще не пояснили. Ну, мы сперва должны посмотреть, вакансии есть, наличие или нет в Акимате. Приток. Поэтому, да. Поэтому сперва по имбикезету и по бумажному вот этому вакансии мы должны посмотреть, или есть ли с Акимата вакансии у нас. Если есть, мы, да, конечно, можем предложить эту работу и направить туда с направлением Акимат. У нас есть телефонный звонок, слушаем вас. Сәлеметсіз. Забросили. Мен жаңа WhatsApp-тағы мына кісінің сұрағын мен түсінген сияқтымын. Бұл кісі мемлекеттік атаулы әлеуметтік көмек жайында сұрағысы келіп отыр.
Тобылысының мүмкіндік шектеулі баласы бар, 57 мың тенге аламын дейді, бірақ бұл жетпейт дейді. Күнгөру қама 36 мың деп айтат дейді, 57 мың алам, бірақ 36 мың деп айтат дейді. Бізде, мен сонсын түсінбей отырмын. Мен түсінде бұлай болады. Бұл кісі жаңаға атаулы әлеметтік көмекке, яғни орыс айтқанда АСП деп айтады ғой. Соны алғысы деп отыр. Егер де бұл кісіні анықтау керек, неше қанша баласы бар екен. Бізде күнкөріс деңгейі, 36 мың теңге құрғанмен оның 70% кедейшілік шегін шығарады. Қазіргі 490-да бізде кедейшілік шегі 30692 әр жан басын шыққанда. Сонда яғни бұл кісі 57 мың баласына алып отса, доходы үйінің кіріс бөлігі екіге бөлінсе, 60 мыңнан бұл кісі атаулы әлеуметтік көмекке жүгіне алады. Жүгіне алады, иә. 57 мыңды екіге бөлсе, 36 мың болмайтын себепті бұл кісі атаулы әлеуметтік көмекке құжатын өткізе алады. Өткізе алады. Түсінікті. Түсінікті. Рахмет. Сәлеметсіз бе, менің балам ГИТ Асарда жұмыс істеген еді дейді. Алтай істеді, реанимацияда сол больницаға жабылып қалды, енді бос отыр. Жұмыс жоқ болып жатыр. Негізгі мамандығы фельдшер бітірген дейді. Енді менің балам жұмыспен қамту орнына баруға бола ма дейді. Реанимацияда медбрат болып жұмыс істеген. Біздің Шымкент қаласында ГИТС осы алдымыздағы пандемия болған кезде Асар мөлтек ауданында ГИТС больницасы ашылған. Ол пандемиямызды бітіп, аяқтап, сәтті. Ол ГИТС жабылғанда бізде осы ГИТС-тен босатылған азаматтардың тізімі келді. Егер де бұл кісінің тізімін қарауға, ол азаматтарды біз, егер де мамандығымен бізге жұмыспен қамту орталығына жүгінсе, біз лайықты мамандығы бойынша жұмыс орнын тауып беруге мүмкіншілік бар. Не істеу керек? Жұмыспен қамту орталығына жүгіну керек. Егер де жаңа мен айтып өттім, өз ауданы бойынша, Абай ауданы, Әл-Фараби, Еңбекші, Қаратау аудандарын бізде Инстаграм парақшасында барлығы адам мекенжай көрсетілген, өзіне жақын бөлімшеге барып, баласы жұмыспен қамтуға жүгінсе болады. Төрт аудан бойынша да орталық бар, иә? К нам проходит сообщение, уважаемые телезрители, пригласите кого-нибудь из избиркома, так как есть уйма вопросов. Уважаемые телезрители, если вы не знаете, где вы прикреплены, где ваш участок, нужно обратиться по номеру 109, там вам должны пояснить, но мы обязательно на этой неделе пригласим представителей ЦИКа и постараемся ответить на ваши вопросы. Если у вас есть вопросы, уважаемые телезрители, касательно трудоустройства, звоните к нам в студию 21-44-50 и номера телефонов вы видите на экране своих телевизоров. Шалдат Мирзат, скажите, пожалуйста, а какие на сегодняшний день есть проекты, которые, ну, где выделяются гранты, и как их получить? Да, очень хороший вопрос. Это безвозвратные государственные гранты, считается. На сегодняшний день в городе Шымкенте запланировано было 1150 человек, да. И на сегодняшний день мы на 1195 уже человек, людям уже выдали грант. Это мы на 4 потока разделили. Это первый поток, второй, третий, четвертый. Четвертый поток мы недавно закончили. Теперь ожидается, если нам даст разрешение, будем проводить пятый поток. А суммы какие-то? Сумма здесь до 400 МРП. Это если 14 МРП посчитать на сейчас 3063 МРП, это получается 1 225 200 тенге. На что даете деньги? На что? На развитие своего бизнеса, на стартап бизнеса, который человек хочет открыть. Уже закрыт, да, этот? Уже пока, да, пока закрыт, потому что мы недавно четвертый поток уже завершили. Человек, допустим, вот так, кто может получить грант? Человек, первое, это безработный человек, который обучивший бастов бизнес, который есть наличие сертификата бастов бизнес имбек. Это на имбек.кз, на сайте имбек.кз, через имбек бизнес могут человек обучиться и получить сертификат. Наличие сертификата, безработные, получатели семьи, члены семьи, которые получатели АСП, Уралманы, Хандасы, лица, члены семьи, которые получают пособие по потере кормильца, человек с инвалидностью и лицо, которое воспитывает ребенка-инвалида. Угу. Вот те люди, категории людей могут участвовать на этот госгрант.
А скажите, пожалуйста, какие бизнес-проекты подавали? Ну, к примеру, да, там, я не знаю, есть что-нибудь очень интересное? Очень много бизнес-проектов. Около 6-7 тысяч человек участвовало на это и выиграло только 1195 человек. Разные проекты есть. В основном кондитерские, вот этот швейные, ну, много пластиками, очень много проектов. Угу. Да, комиссия самая, в комиссии кто сидит? Разные люди, комиссия, да? Комиссия, да, независимые комиссии из числа вот этот депутатов было, из числа вот этот сельскохозяйственных, которые те, которые люди, которые понимают, общественники, да? Блогеры, там журналисты были, вот из всех. Комиссию создали, и перед комиссией все этот человек приходит, защищает свой бизнес-план и вот так выигрывает. Рахмет. Жаңа біздің көрерменіміз тағы да жазып жатыр, жұмыспен қамту орталығына қанша рет бардым, бірақ пенсия алып отырса, сізге ешқандай атаулы әлеуметтік көмек бермейді деп, қанша рет мені шығарып салды дейді. 57 мыңнан басқа ешқандай табысым жоқ дейді. Сіздің өзіңізге тіке жолыққысы келіп отыр екен көрерменіміз, не дейсіз? Әуелі маған жолқысы келетін болса, мен Шымкент қаласының Нұрсат мөлтек ауданында Бәйтерек 89-да жұмыспен қамту орталығының ғимаратында екінші этажында отырамын. Халық қабылдау күніге таңғы сағат 9-дан кешкі сағат 19:00-ге дейін. 9-дан кешкі сағат 7-ге дейін. Мен халықты қабылдаймын. Егер де сұрағы болатын біз бізді кері көреді. Ол кісінің пенсия жасы болатын болса жаңағы неше баласы бар екенін біз анықтайық. Бір балам бар дейді. Бір баласы бар. Бір балам бар, 57 мыңнан артық ешқандай табысым жоқ дейді. Мен атаулы әлеуметтік көмек ала аламын ба деп қанша рет бардым дейді. Мені қанша рет жұмыспен қамту орталығына шақырып салды дейді. Енді бұл жерде мынандай бар. Мен жалпы атаулы әлеуметтік көмек жөнінде айтайыншы. Атаулы әлеуметтік көмек деген ол негізі былай айтқанда бір-ақ рет беретін андай көмек та. Бізде ең алғашқы біздің мақсатымыз жұмыспен қамту. Сіз атаулы әлеуметтік көмекке жүгінесіз, егер де сіздің табысыңыз отбасыңыздағы 30692 теңгеден яғни кедейшіліктен аспайтын болса, сіз атаулы әлеуметтік көмекке жүгіне аласыз. Егер де сіздің жұмысыңыз жоқ болса, біз жұмыспен қамту орталығы ол адамға жұмыс ұсынады. Көп азаматтар жұмысқа, біздің ұсынған жұмысқа бармайды, өйткені атаулы әлеуметтік көмектің табысының көзінен асып кетеді дейді. Біздің мақсатымыз, әуелі мақсатымыз, ол азаматты, келген азаматты кедейшілік шегінен шығарып, атаулы әлеуметтік көмек алмайтындай қылып сондай бір жағдай жасау. Бұл кісі енді жағдайын жазып отыр ғой. Енді мен түсінгенім, бұл кісі баласына тапсырғысы келіп отыр. Егер де біздің жұмыспен қамту бұл кісіге жұмыс ұсынайын десе, бұл кісі уже зейнет жасында болып тұрған ұқсайды ғой. Жоқ, бұл кісі жұмыс істей алмайды, зейнет жасында емес. Бұл баласына қарайды, басқа қарайтын адам. Баласына қарайды. Бір баласы және өзі ғана. Балама басқа ешкім қарай алмайды деп отыр. Бұл өте агрессивный. Жаңағы жазған кісі ма бұл кісі? Иә, жұмыс істей алмаймын дейді. Жұмыс істей алмайды. Өйткені балаға қараушы өзі ғана. Егер де бізде балаға қараушы жөнінде төленетін қаржылар бар. Егер де соның қаржы алып отырса, біз оны табыс көзін есептейміз де. Егер де жаңа айтқандай, егер де 30692 теңгеден кіріс көзі аспайтын болса, атаулы әлеуметтік көмек тағайындауға болады. Бірақ бұл жерде жұмыспен қамту мәселесі болып тұр ғой. Егер де ол қараушы, официально қараушы болса, біз жұмыс ұсынбаймыз. Егер де қараушы болмай, өзі әшейін жағы балама қарап жүрмін дейтін болса, бір талап, заңның талабы. Бұл кісіге жұмыс ұсынуды сұрайды. Бұл кісі түсінікті қылып жазған. Жұмыс ұсынса, жұмыс істей алмаймын дейді, себебі балама өзім ғана қараймын дейді. Бір ғана балам бар. Мен түсініп отырмын ғой. Бізде тағы да мынандай нәрсе бар. Жұмыс істей алмайтын адамдардан, ауырып денсаулығына байланысты жұмыс істей алмайтын адамдардан біз жаңа емханадан біз жұмысқа, уақытша жұмысқа жарамыз деген анықтамасын алдырамыз. Егер де ол анықтаманы әкелсе, біз жарайды, ол адамға уақытша жұмыс ұсынбаймыз. Ал бұл кісі өзінің денсаулығы дұрыс, баласына қараушы болып отыр ғой. Сондықтан бұл кісінің негізі жүйеден қарап көру керек. Егер де келем десе, келіп бұл кісімен арнайы сұхбат жүргізіп. Бәйтерек көшесі 89, Нұрсат мөлтек ауданы жұмыспен қамту орталығы. Бәйтерек көшесі 89, Нұрсат мөлтек ауданындағы жұмыспен қамту орталығына барып, Шағдат мырзаға жолығам десеңіз, екінші қабатта отырамын дедіңіз. Сізді күтеді дүйсенбіден жұмаға дейін таңғы сағат 9-дан кешкі сағат 7-ге дейін тұрғындарды қабылдайды екен. Не болса? Сұрақ. Тағы да сұрақ келген екен. Ассалаумағалейкум. Менің шаруа қожалығым бар. Соған қайтарымсыз 5 миллион грант ала аламыз ба? Мал басын көбейту үшін дейді. Бұл кісі енді ауыл шаруашылығы бойынша. Бұл кісінің сұрағын түсіндім. Өкінішке орай бұл біздің мекемеміздің
құзырына кірмейді. Бұл кісі ол сұрақпен Шымкент қаласының кәсіпкерлік дамыту басқармасына барып жүгінсе, немесе атамекен кәсіпкерлік палатасына барып кеңес алса болады. Бұл осы сұрақ жөнінде. А бұл кісі жаңағы грант бойынша айтылғаннан кейін қойып жатыр. Грантты кімдер ала алатын, қандай санаттағы адамдар ала алатын қазақ тілінде де түсіндіріп өтсеңіз. Айтып, грантты біздің жұмыспен қамту орталығының берілетін мемлекеттік гранты, яғни ол 400 айлық есептік көрсеткішке дейін, яғни жаңа 1 миллион 225 200 теңгеге дейін. Бұл грант кім алады? Жаңа жұмыссыз адам, жаңа бастау бизнес сертификатын алған адам, қандастар, жаңа атаулы әлеуметтік көмек алушы, мүгедек мүмкіндігі шектеулі азамат бол, және мүмкіндігі шектеулі бала асыраушы, асыраушыдан айырылған азаматтардың қатарында азамат болатын болса, мемлекеттік грантқа өтініш берілады, қатыса алады. Сондықтан бұл кісінің айтып отырғаны енді жұмысын кеңейту ғой, развитие болып тұр. Сондықтан 5 миллиондықта жаңағы мен айтып кеткен басқарма мекемелерден барып кеңес алса болады бұл кісі. Түсінікті. Ал жұмыспен қамту орталығының беретін грантын өзіңіз айтып өткен адамдар ала алады, иә? Уважаемые телезрители, еще раз напоминаю, что вы смотрите программу «Народы и власть» касательно трудоустройства. Звоните к нам в студию, мы обязательно ответим. Программа выходит в рамках рубрики «Елге Хызмет», и мы постараемся ответить на все вопросы. Шахдат Мырза, скажите, пожалуйста, вот мы тоже недавно снимали материал про то, как люди, которые состоят на службе пробации, они тоже получают какие-либо профессии. А на самом деле есть возможность устроиться человеку, который состоит на службе пробации? Какие это профессии? Да, очень хороший вопрос. У нас есть одна из направлений, которое трудоустройство человека, который состоит в пробационном учете. У нас помимо этого есть квота, которая утверждается акимом города, и некоторых вот организаций, которые могут трудоустроить этого человека. На сегодняшний день у нас по городу из служб пробации трудоустройство, план 58 человек, мы на сегодняшний день около 40 человек мы трудоустроили. То есть помимо постоянного рабочего места мы можем на временные. То есть если он молодой, по молодежной практике, по общественной работе, по вот этому первое рабочее место, Если взрослый человек по вот этому серебряному возрасту, тоже очень много богат. Если человек захочет, если человек хочет работать, если есть у человека желание, мы этого человека трудоустроим, можем трудоустроить. Скажите, пожалуйста, вот, к примеру, у нас очень много же тоже неработающей молодежи, да? Вот студенты. Например, если студенты утром у них пары идут, занятия проходят, а после обеда они могут трудоустроиться? Есть ли такие вакансии? У нас есть да? такая программа по программе «Общественная работа». Мы очные, которые обучающие студенты, мы не можем трудоустроить. Потому что... Это важно знать. А студентов мы только на летних каникулах, то есть мы на 2 месяца трудоустроим. По июль-август месяце мы можем по общественной работе этих студентов трудоустроить, чтобы они просто так на летних каникулах не ходили и зарабатывали немножко, и по общественной работе мы... Программа позволяет трудоустроить студентов. А практиканты с университетов, они могут обратиться за вакансией? Практиканты с университета, которые закончили? Да. Ой, да. Практиканты, выпускники, я прошу прощения. Да, могут. Мы помимо, они сами могут, помимо, плюс еще мы сами обзваниваем. Мы берем список студентов, те, которые уже скоро закончатся. Да? Мы берем список и их обзваниваем. По вашему профессии есть такая-то, столько-то вакансий, столько-то организаций. Можешь в прокуратуру пойти, можешь в судебную, можешь в акимат. Так это мы предлагаем. Да, без проблем. У нас по молодежной практике у нас план на этот год был 2098 человек. И на сегодняшний день из желаний студентов мы больше трудоустроили. 2320 студентов, выпускников.
Ну, есть еще, нельзя исключать ту ситуацию, что, что у нас народ трудолюбивый, работать mm-hmm. любит. А если, например, человек на заслуженном отдыхе, на пенсии, да, ну, не сидится ему дома и хочет он выйти на работу, он может обратиться? Или уже в рамках закона нет, все? Нет, в рамках закона мы не можем. В рамках закона наш закон позволяет только по 16 лет по до достижения пенсионного возраста. Программа не позволяет такого. Человек, мы можем как-то между с этим организацией поговорить, чтобы этого человека взяли на работу по контракту или как, по другим этим. Мы можем вот так на работу этому человеку найти. А чтобы по программе как, не было, официально да? Направление по нашей программе мы не можем. Да, я к чему говорю? Вот мы тоже вот позавчера снимали материал в Туркестане, там mm-hmm. очень в детской больнице врач, он просто не мог сидеть дома на пенсии. И попросился тоже выйти на работу, и вот работает. Mm-hmm. Много же таких есть? Много, очень много. Приходят, мы находим mm-hmm. этим людям. Спасибо вам большое. Жасында, жаңағы, шектеу бар ма деп сұрақ қойып жатыр, біздің көрерміз гранттардың, санаттағы адамдарды айттыңыз ғой, грант беретін, орталық грант беретін. Соған жасында қандай да бір шектеу бар ма дейді? Жасында шектеу жоқ. Жасында шектеу жоқ. Mm-hmm. Бізде жастар, 29 жасқа дейін де бөлінетін жастар. И жаңағы, зейнет жасына дейін шектеу жоқ. Мхм. Түсінікті. Рахмет. Бізге берілген уақытта мәресіне жеткен екен. Айтарыңыз болса, егер көрермендерге мына ақпаратты айтқым келеді дейтін, мархабат сөз сұрағында. Қайлыкеш, құрметті көрермендер, жаңа айтып кеттік, жұмыспен қамту мәселесі бұл жерде көбінесе қозғалды. Сондықтан жұмыспен қамту мәселесі болатын болса, жаңа айтып кеткен біздің төрт ауданымыз бар, төрт ауданға жұмыспен қамту орталығына жүгінсеңіздер, сіздерге лайықты жұмыс тауып беруге мүмкіншілігіміз бар. Жұмыс жасаңыздар, аман сау болыңыздар, рахмет. Рахмет сізге де, жұмыстарыңыздан сәттілік тілейміз, келгеніңізге алғысымыз білдіреміз. Спасибо вам большое, приходите к нам еще, разъясняйте, говорите, отвечайте на вопросы наших телезрителей. Ну а мы с вами прощаемся, до новых встреч, до завтра. Иә, біздің студияда қонақта болған Шымкент қаласы әкімдігінің халықты жұмыспен қамту орталығының директоры Шағдат Әсетұлы болатын. Бізбен бірге болғаныңыз үшін рахмет. Келесі кездескенше сау болыңыздар.